Саламатсыздар ма, бүгүн биз 130-чы сабак пентаны сатып алабыз логикалык эсептер шаары такырыбы боюнча. Өзеннен темир ыдыс менен 4 литрлик суу алуу керек. Эгер сенде 5 литрлик шелек менен 3 литрлик банка бар болсо, онда өзеннен сууну калай аласың дейт. Ал үчүн биз мына айтылган шелектерди колдонабыз. Өзеннен 5 литрлик мына ыдыс 5 литрлик шелекке суу толтуруп алабыз жана 3 литрликке куябыз. 5 литрден азайтабыз 3-тү. Сонда 2 литр суу калат. 5 литрдеги мына 3 литрликке куйсак 2 литр суу калат. 12 литрликти мына ыдыска куябыз. 1-2 литр куйдук. Жана тагы 5 литр суу алабыз. Мына 3 литрди босотуп тастап, мына 5 литрлик шелекке тагы да суу алып, аны тагы 3 литрлик ыдыска куябыз. Ичинде 2 литр суу калат. 12 литрди тагы мына ыдыска куябыз. Сол кезде бизге керекті, яғни 4 литр су шығады. Суды бірнеше рет алуға және құюға болады. Судың мөлшеріне қарай оны фишкалармен алмастырып, практикалық жұмысты орында дәптері кештерін толтыр дейді. Міне осындай жолмен орындалады. Тағы басқа нұсқалары бар, оларды да қарастырып көрулеріне болады. Есепті шығарып, дәптердегі кестені толтыр дейді. Бірінші қадамда, яғни 5 литрлік шелекке су алабыз. Міне, плюс қойып қояйық. Және екінші қадамда 3 литрлік банкаға құямыз. Кейін темір ыдысқа құямыз. Кейін тағы аламыз. Оны мынаған құямыз. Содан кейін мынаған құямыз. Сол кезде 4 литр шығады. Темір ыдысқа құйған кезде 4 литр суын шығарып алуға болады. Енді келесі есепте сыйымдылығы 8 литр және 5 литр болатын екі шелек бар. Осы ыдыстардың көмегімен өзеннен 7 литр суды қалай құйып алуға болады дейді. Яғни бізге 7 литр су қажет. Ол үшін біз бірінші не істеуге болады? 8-ден 5 3 литр, мына жақта тағы 5 2 литр. Бұлай жасаймыз. Бірінші қадам. 8 литрлік ыдысқа, бірінші 5 литрлік ыдысқа су аламыз. Одан кейін оны әкеліп 7 литрлік ыдысқа құямыз. Міне, сол кезде 7 литрлік ыдыстың ішінде 5 литр су болды. Енді тағы 2 литр су құюымыз керек. Ол үшін 5 литрлік ыдысқа тағы су аламыз. Оны 8 литрлік ыдысқа құямыз. Тағы да 5 литрлік ыдыстан су аламыз және 8 литрлік ыдысқа құямыз. 8 литрлік ыдыста басында 5 литр су құйдық қой мына жерде. Осы судың үстіне тағы 5 литрдің 5 литрлік ыдыспен құямыз. Сонда 3 литр су кетеді. Қалған 2 литр суды мына жерге құямыз. Сонда басында мына жерде 5 литр, мына жерде 2 литр құйғанбыз. Екеуін қоссақ 7 литр шығады. Яғни бірінші 5 литрді 7 литрлік ыдысқа құйып алып, 5 литрмен толтырып алдық 7 литрдің ішіне. Яғни 5 литрі бар деген сөз. Енді тағы 2 литр қажет. 2 литрді толтыру үшін мына 8 литрлік ыдысқа 5 литрлік ыдыстан бір рет құямыз міне. Сосын тағы алып екіншіге құямыз. 5 8 литрлік толғанға дейін, яғни 8 литрдің 5 литрі басында құйылған. Одан кейін тағы 3 литр қажет. 5 литрлік ыдыспен 3 литр құйсақ, 5 литрлік ыдыстың ішінде 2 литр су қалады. Сол 2 литрді мына 7 литрлік ыдысқа құямыз. Сонда 7 литр шығады басындағы 5 литрмен. Келесі тапсырма. Сыйымдылығы 5 литр және 7 литр екі ыдыстың көмегімен өзеннен 6 литр суды қалай құйып алуға болады дейді. Яғни сыйымдылығы 5 литр және 7 литр екі ыдыстың көмегімен. Ол үшін былай жасаймыз. Бірінші 7 литрлік ыдысқа су аламыз. Осы 7 литрлік ыдыстағы суды 5 литрлік ыдысқа құямыз. Осы жерден қанша литр қалады? 7 литрлік ыдыстан 2 литр су қалады. Ол 2 литрлік суды мынаған құямыз 6 литрлік ыдысқа. 6 литр қажет болып тұрған ыдысқа. Тағы да солай жасаймыз. 7 литр су аламыз. Ана 5 литрлік ыдысты босатып тастаймыз. Қайтадан өзенге құйып 5 литрді құямыз. Сонда 2 литр қалады. Ол 2 литрді мына жаққа қоямыз. Тағы да 5 литрді, 7 литрді аламыз, 5 литрді толтырамыз. 2 литр шығады. Құямыз 2 литрді. Барлығын құйсақ, мыналарды. Сол кезде шығады 6 литр. Яғни барлығы 6 литр болып тұр. Келесі тапсырма. Автобуста 20 әйел адам және олардан 6-ау кем ер адам келе жатыр. Автобуспен барлығы неше адам келе жатыр дейді. 20 әйел адам,
қосылған 20-дан 6 кемі. Яғни ерлер саны 20-дан 6-ны азайтсақ 14. Демек 20 әйел 14 ер кісі бар деген сөз. 20-ға 20-міз 40, одан 6-ны азайтсақ 30, 34. 34 адам бар екен. Автобуста 36 бала келе жатыр. Бұл ересек адамдардан 4 есе артық. Автобуспен барлығы неше адам келе жатыр? Автобуста жалпы 36 бала келе жатыр. 36 қосылған. Ересектерден 14 есе көп екен. Ересектерден жас балдардың саны, яғни балалар саны 4 есе көп болып тұр. Демек ересектерді табу үшін біз 4 есе азайтуымыз керек. Демек 36-ны бөлеміз 4-ке. 36'ın 4'ü bölsek 9 çıkadı. 36'a 9 qossaq 45 çıkadı. Jalpı 45 adam bar eken. Kelesi tapsırmağa köşemiz. Kelesi tapsırmağa. Balalar bileti 40 tenge turadı. Bul ereseklerge arnalgan biletke qaraganda 40 tengege arzan. Bir eresek adam men bir balanın biletin birge alganda qancha tenge tölenet deydi. Yani balanın bileti 40 eken, al ereseklerin biletine karaganda 40 tenge arzan. Ereseklerin bileti demek balalardıkinden 40 tenge kımbat bolup tur. Demek 40 kosu 40, 40 kımbat dep tur. Demek mınau ereseklerdiki, mınau balalardıki. Kosamız 120 tenge, jalpı 120 tenge boladı. Kelesi. Bir de 3 monetanın biri jalgın. Ол қалғандарына қарағанда жеңіл. Бір тасты қолданбай табақшалы таразыда бір рет өлшеп, оны қалай табуға болады? Оны табудың нұсқасын көрсетемін. Яғни мына 3 теңгенің үшеуінің 1, 2, 3 үшеуінің біреуі жалған. Яғни ол қалғандарына қарағанда жеңіл дейді. Демек мына кір тасын пайдаланбай, яғни мына таразыға табақшалы таразыға салып, яғни бірінші мен мына жерге біріншісін және мына жерге екіншісін саламын. Егер екеуі тең болса, үшіншісі жалған теңге болады. Егер осы екеуінің біреуі жеңіл болса, онда сол жеңіл болған біреуі салған теңге болады. Яғни бір рет тартқан кезде жалған біреуін анықтау мүмкіншілігіміз бар екен. Яғни бірінші мен екіншіні тартсам, қайсы біреуі жеңіл шығады? Жеңіл шыққан біреу көтеріліп кетеді ғой. Сол көтеріліп кеткен біреу жалған ақша. Яғни бір көтеріліп кетсе бір жалған ақша деген сөз, екі көтеріліп кетсе екі жалған ақша деген сөз. Егер екеуі тең тұрса, мына жерде тең болса, онда үшіншісі жалған деген сөз. Яғни мына екеуі теңдей болса, ол екеуі анық ақша. Жалған ақша мынау біреу болады. Түсінікті ғой. Келесі. Бірдей үш монетаның біреуі жалған, бірақ оның қалғандарына қарағанда жеңіл немесе ауыр екені белгісіз. Бір тасты қолданбай табақшалы таразыда екі рет өлшеп, оны қалай табуға болады дейді. Яғни былай жасаймыз. Бұларға нөмір қойып шығамыз. Мынау бірінші, мынау екінші, мынау үшінші. Қайсы біреу ол жалған ақша жеңіл немесе ауыр екен білмейміз. Сондықтан бірінші мен екіншіні тартамыз. Бір мен екіні тартамыз. Егер бір мен екі теңдей шықса, егер бір мен екі теңдей шықса, онда үшіншісі жалған ақша болады. Яғни тең ақшаларды табуымыз керек. 1 мен 2-ні татсақ тең шығады ма? Демек 1 мен 2 ол анық ақша деген сөз. Себебі бұл жерде анық емес ақша бір дана ғой. Сондықтан ол 2 данасы ол анық ақша болады. Егер де 1 мен 2-ні тартқан кезде біреу жеңіл, біреу ауыр шықса, жеңіл біреуін оң жаққа қоямыз. Мысалы, біріншісі жеңіл шықты ғой. Біріншісі жеңіл болса, оң жаққа қоямыз дағын, бірдің орнына 3-ті қоямыз міне. Сосын 3 пен 2-ні салыстырамыз. 3 пен 2 егер тең шықса, демек бір жалған ақша болады. Егер 3 пен 2-нің біреуі ауыр, біреуі жеңіл болып шықса, егер де біреу мынау жеңіл шықты ғой жаңа. Демек мына жерден де біреу жеңіл шығады. Ол үшіншісі жеңіл болуы мүмкін. Үшіншісі жеңіл болса, оң жаққа қойып қоямыз. Екіншісі ол жалған ақша болады. Яғни 1 мен 3 жеңіл ақша болды да, 1 2 жалғыз өзі ауыр ақша болып қалып кетеді. Яғни бұл жерде біздің мақсатымыз жалғыз массасы ауыр немесе жеңіл болатын жалғыз бір ақшаны табуымыз керек. Екі рет өлшегенде анықталады. Бірінші өлшеген кезде, яғни біз теңдей болса, бірінші өлшеген кезде теңдей болса, мысалы, онда ол үшінші ақша, мына біреу жалған ақша болып шығады. Егер бірінші өлшеген кезде мына екеуінің біреу жеңіл, біреу ауыр болса, жеңіл біреуін мынаға қойып қоямыз. Сосын оның орнына мына үшінші ақшаны қоямыз. Міне 3 пен 2 болады. Осы жерден қайсы біреуі жеңіл немесе қайсы біреуі ауыр соны анықтаймыз.
Eğer o sütçede yekev ten bolsa, bir jalgan akça bolat. Eğer o yekevin içinde birev jeñil bolsa, onda jeñildi, mına jeñildin kasına koyamız, ol yekev anık akça bolat. Tağın ağır birev, yani ekincisi ol jalgan akça bolup çıkadı.